Мына төрт қабатты үйде 20 жылдан бері тұратын 78 жастағы Нағима апайдың бүргелермен күресіп жүргеніне 10 күннен асты. Шілде түскеннен бастап, оның екі бөлмелі пәтерінде бүргемен қандалы қаптаған. Содан бері кейуана паразиттерден залалсыздандыру жұмыстарын амалсыздан өз күшімен жүргізіп келеді. Бүргі атаулың біздейік бала кезімді көрген шығам соғыс жылдарында. Одан кейін көргем жоқ. Қандала бүрге деген со көзде болады. Мынау жабысады, тұша көтіледі, мына етегінен жабысады, мына есіктен кіргізбейді. Кім келсе де, қызымды қызыл ала қылды, оны үйіне апарып тастадым, немерелерді бағып отырды. Ал кішкентай емшекте баласы роддомнан шықты, ол кетіп қалды, баласын алып кетіп қалды, ауырып қалды. Тұрғындар осыған дейін СЕСКЕ сан мәрте рет хабарласыпты. Олар өз кезегінде мәселені пәтер иелері кооперативіне сілтеген. Қос түйе сүйкенсе арасында шыбын өледің кейпінде жүрген тұрғындар зиянкес жәндіктерді кім жоятынын білмей дал. Әсіресе 56 пәтерлі көп қабатты үйдің кішкентай тұрғындарына қиын тиюде. Үйде біреулер пайда болыпты, сол шағат мен қышимын. Қышитта мен оны қашып тастасам осындай болып кетеді. Молодец. Тұрғындарды әбігерге салып шабуылдап жатқан қандаламен бірге мына жертөледен шығады, кірген шыққан адамдардың балағына жабысып, үйге өздерімен бірге ере кіреді. Үй иелерінің айтуынша жертөледе желдету жүйесі дұрыс жұмыс жасамайды. Оған ылғал мен тазалықтың жоқтығын тағы қосыңыз. Осылайша көп қабатты үйлердің жертөлелері кеміргіштер мен жәндіктердің көбеюіне қолайлы ортаға айналған. Бірақтан біз тереземізді ашамаймыз. Вообще маза жоқ. Балалармен далаға шыға алмаймыз біз. Балалардан ұят болды. Осылайша назарын айтқан тұрғындар мен тұрғын үй кооператив әкімшілігіне біз де бардық. Алайда кооператив қызметкерлері өз орнында болмай шықты. Ну все. Все, теперь можем ходить. Все. Все закрыто. Получили повод. Не работает. Тұрғындар залалсыздандыру жұмыстарын өз күштерімен жалғастыруды жоспарлап отыр. Олар өз баспаналары сүзек, дизентерия, обасында жұқпалы аурулардың ошағына айналады деп қауіптенеді.